Төртінші есеп. Төртінші есепте бізде көп мүшелік берілген. А және Б параметрлермен. Және бұл көп мүшелік x квадрат минус 1 өрнегіне қалдықсыз бөлінетіндігі айтылған. Бізге А және Б параметрі неге тең екенін есептеу керек. А және Б параметрлер. Енді x квадрат минус 1. Бұл есепті шешудің бірнеше әдісі бар. Бұрыштап бөлу әдісін қолданып, А мен Б-ның неге тең екенін тауып алуға болады. Немесе біз қазір былай істейік. X квадрат минус 1 ол x минус 1 x плюс 1-ге тең. Олай болса, бұл көп мүшелік x минус 1-ге де, x плюс 1-ге де қалдықсыз бөлінеді деген сөз. X минус 1-ге, x плюс 1-ге қалдықсыз бөлінсе, онда x 1 тең мынадан шығатыны 1, x 2 тең мынадан шығатыны минус 1. Яғни мынау көп мүшеліктің түбірлері 1 және минус 1 сандар болып табылады. Түбірлері болып табылады. Яғни 1-де және минус 1-де бұл көп мүшелік 0-ге айналады деген сөз. 1-ді және минус 1-ді кезек-кезек қойып, теңдікті 0-ге айналдырып, мынау көп мүшелік мәнін 0-ге теңестіріп, біз А мен Б-ға байланысты 2 теңдеу аламыз. Яғни П 1, бізде 1-дің кубы. Нөлге тең, П минус 1. Нөлге тең. Осы екі теңдікті жүйе ретінде қарастырып, біз А және Б-ның мәндерін табамыз. Минус 1-дің кубы минус 1. 0, ол минус 1-ге тең болады. Екі жағын теңдіктер жүйесін құрайтын екі теңдеуді бір-біріне қосамыз. 6А тең минус 4. А тең минус 2 бөлінген 3 болады. Бұны табу үшін бірінші теңдеуде А-ның орнына минус 3-тен 2-ні қойсақ. 3 көбейтілген минус 2 бөлінген 3, тең минус 3, Б тең минус 3, қосылған 2, Б тең минус 1. Сонымен жауабы, бізде А тең болу керек минус 2 бөлінген 3-ке, Б тең болу керек минус 1-ге.